көктайғақ қостанайлықтарды әбігерге салды. Қала ішіндегі жолдың беті көк мұзға айналды. Ауа райының қолайсыздығынан коммуналдық мекеме өкілдері кей жерлерде құм мен тұз себуге үлгермей жатыр. Себебі қар мен жаңбыр алмасып отыр. Көктайғақта құлап дәрігердің көмегіне жүгінгендер саны 100-ден асқан. Қол аяғы шыққан 20 адам ауруханаға жатқызылды. Ал Астанада көктайғақтан 70-ден астам адам жарақат алды. Мамандардың хабарлауынша, кезекші травматологтың қабылдауында соңғы 24 сағатта 101 адам болған. Олардың көбі қалыпты және жеңіл жарақат алған. Сондай-ақ 5 адам ауру жарақаттанған. Бұған дейін мұнда күніне 80-ге тарта адам келсе, оның 40-ы көшеде тайып құлаған екен.